Ассаляму алейкум, мухтарами лятешлер, сіз Татарстан, яңа ғасыр каналын қарайсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы, студиеда Илдар Қиямов. Студия біздің бүгінгі мухтарам қунағы Туфан Миңнулин есіміндегі Түбән Кама Татар Дәулет Драма Театрының баш режиссері, Татарстанның атқазаңы сәнғатшіліклісі һәм халық артисті Марсель Сәлімжанов есіміндегі дәулет премиясы лауреаты Рүстем Ғалиев. Хайырлы күн, Рүстем әфенді. Хайырлы күн, хайырлы кешлер. Қазанға келуіңіздің бір көркем себебі бар. Аллаһы берсе бүтін театр коллективін 13-16 март күндерінде Қазанда көрешек біз. Тамашашыларға нендей спектакльдер көрсетілешек? Қазанға келуіміздің ішінде енді һәр уақытта да нендейдір бір емтихан формасы. Ол Қазан тамашашылары алдында шығыш жасау һәм Камал театры бинасында өзі біздің бірінші премьерамыз. Ол Нәбира Гүмәлдинова әсері бойынша қойылған сиқыршы спектаклі. Бұл спектакль әлбәтте енді халық көңіліне енді кірген әсерлерінің бірісі, шүнкі Нәбираны бік жаратып оқыдылар ғұмыр бойына халық. Біз әлбәтте аны премьер етіп ойнаяшақ, біз Қазанда, шүнкі әл ол шықтығына яңа айылда, һәм біз бұл спектакль білен өзі біздің гастролерімізді ашып жібереміз. Біз бұл жауаптылық білен. Аннан соң екіншісі біздің классика, біздің Островский. Островский енді міне көптен біздің театрдың ішімізге кірген еді Островскийні қою. Хәм ол барды, өзінің уақытын кетті, хәм міне келіп шықты. Хәм туды, барлыққа келді, өзі біздің Яңаша, Түбән Камыша. Хәм біз аны да Қазан тамашашыларына тәкдим етеміз Островский. Үшінші әсері біздің дүния классикасы Шыңғыс Айтматов әсері бойынша қойылған Анам Қыры әсері. Бұл әсер енді біздің данлықлы ұлтсыңғы жылдарда өзі Тантана премиясында алды біздің лучший ең жақсы қатын қыз рөлі бізде өзі бізде. Анарсың біз бік көп фестивальдерде болдық Қазақстанда, Қырғызстанда, міне жеңілдер яуладық Қырғызстанда, әрі жаңағына қайттық биылғына Қырғызстанда біз зор фестивальде қатынашып, Ортарда фестивалінде қатынашып, анда ең жақсы қатын қыз рөлі деген мақтаулы есім алып қайттық Шыңғыс Айтматов бойынша. Үшінші әсері біз енді біздің әкият, ол Қар орманы аша. Бұл әкиятны енді менің баш арқылы көптен өткен еді. Өзім қағазға түшірдім, яздым деп аталайынды. Шушы әкиятіне енді яш режиссер Юрий Павлов сәхнәләштірді. Хәм біз мұны да алып келебіз. Өзі біздің үшін ке ол біздің Тұқайымызға бағыштанған Қар орманы аша шын әкият. Ол балалар ішіне деп аталмай әлі. Зорлар ішінде. Бұл Юрий Павлов деген режиссер ол сізде ішлей ме әлі шақырылған кішімі? Ол біздің артистіміз, яш артистіміз. Біз ол әкиеттер қоя башлады. Әкірін бірнеше әсер қойды енді. Міне қазір бұл әсеріні де ол аңа қойдырдық. Ол матургын аны шығарып, кейде міне алып келеміз аны да. Анан соң енді үшінші, әйбір біздің есім драматург Туфан Миңнулин есімін ерте, әлбетте біздің репертуарымызда Туфан Миңнулин әсері әр бақытта да болырға тиіш. Ол нәзір спектакль. Анан келіпіне өзіңіздің репертуарыңыз шақты кең. Мұнда дүния классикасы да бар, балалар үшін әсерлер де қойылған. Міне бұл менің ойлауымша өзіңізді де сүйіндіре тұрған бір әйбірдір, шынки мұның үшін бетінде театр коллективінің әзірлікті болуы керек. Әлбетте, әлбетте, міне тілесен ішік репертуарыны құрып болмай. Аның үшін мақсус өзіңнің театрының, біріншіден театрының өзіңнің барлығын тұясың. Шушы театрының барлығы ішінде, міне еңдегіне қарайсың бетенді, балың бар ма, сенің майың бар ма, бәрәңдің бар ма, итің бар ма, жармаң бар ма, шының шекелі театрының ішінде де бүтін әйбіріні қарайсың. Материалдан шығып іштейсің, сенің артисің бар ма, бұл рөліні тартырлық артисіңі әзірдеп жеткірдің мәлі сен. Міне, мысалы сен Островскийіні қоясың. Островский бір нәсіз қыз Ларисыны ойнарлық сен артистің бар ма бүгінгі сікінде? Ол артистке әзір ме бұл рөліні тартырға? Я болмаса, міне, секрешіні ойнарға, секрешіні ойнарлық артистің бар ма? Міне, бұл әйбірлерге келіп жетерге керек театрының. Тілесен шық тұттым да міне шушы әсеріні қойдым түгіл. Алдан әзірленесің бұл әсеріні қойарға, хәм еллар бойына аны башыңда ертесің, хәм еллар бойына шушы артистіні өзіңнің дүнияң арқылы кірті бітіресің шуңа. Міне мен, мысалы үшін бүгін тұтып алдым да, мен бұл әсеріні қой алмайым, алай болмайым енді. Міне мен андай режиссер түгіл. Мен алғаннан соң бірнеше жыл башта жүрейік, бір 6 жылда кетерген болмыз, 7 жылда жүрген болмыз, 10 жылда. Міне Анам Қыры бір, мен Анам Қырын енді мұнан 25 жылдық қиялым арқылы қоярға татынған ем шул қатылы.
Хаманда болмады, хаманда болмады. Мене сихерчиде шулай өзерді. Шындан да бұл турда алғар табады сөйлешерміз. Мене актерлар, артистлар, кадрлар турында сөйлеше башлағаш. Мене актерлар составын әрбір театр өзі үшін студиелерде оқытып-оқытып әзірлеп ала бейтінде. Сізде де шындай практика қолланылама? Әлі өзлері кімдер келер шуларын алып қаласы ма деген шекілді? Сізме түрліше ойлап қойып бола. Түрліше студияда оқыталар, мақсуста оқыталар, театрларда. Лекен мене бізде бір курс шығарған, вақытында Рүстем Әнвәріш Фатих бір курс шығарып қарады, шондай практика білен. Анна мене бірнеше біздің артисі біз үште ол практикадан. Лекен менім ойымша, мене дәулет шондай оқу нелер тұта бетінді біздің әйтік театрал үшеліші, анарысын культур институты тұта, анда қадырлар, әзірләуішілер бар. Бұ үшпілен шүгірләнерге тейш ұқытушылар, мақсус ұқытушылар, театр сәңғатын бектерен, терентін білі үші. Тәжірибәлік. Тәжірибәлі ұқытушылар ұқытырға тейшілер, хәм әйбәт қадырлар алар әзірләп шығаруға тейшілер. Анан келіп, мұна бірнеше айылылық біз бұл турада сөйлешкен едік енді біздің тапшыруларымызда. Сізге Бұршақ театр студиесі де тәқдим етілген еді, ол көркемген әшіліп тәк еткен еді. Бүгінгі күнді анын халі нешек, хәм балалар репертуары неше керек? Тұқай айткенде, бейг ауыр хәл, тәңкәт өгіл бетті енді, шыңа көре, ол бүгінгісікінде бейг ауыр хәлдердің бірсі. Міне балалар студиесін іштәту, бүгінгісікінде балалар театрын барлыққа кетір, балалар үшін мақсус спектакльдер қойу, бік ауырлашты, бік қиынлашты. Әліге қатты әлі бізде бік көп спектакльдеріне қойадыр екте, балаларға ойнап үйірейдір ек. Қазір міне татар балаларына орысша сұрайдар, спектакль бізге орысша керек дейдер, татар спектакльдерін алмайдар. Міне нендейдір бір керте келіп басты. Міне орысша ұсалыр ек, біз сіздің балалары спектаклін дейдер, татарша біз бүйгіп әне бітірмейбіз дейдер, біздің бітім балаларға да бір тегес керек. Міне шушындай бір әйбір келіп басты, бір әфет, бір 3-4 жыл дәвам етейінді бұ әфет. Нешік мені башыма да сеймі, аңламым да көпімі татарыстан ішінде ешеп, көпімі татар балалары бар. Йоқ, ұрысы спектакльдары болса, ұрыс балалары болса жырлап өте. Мені шушы мәктептерге ұрысы спектакль болса жырлап өте. Бұл бір, нендейдір бір ауыр әйбір келіп басты. Әлбәтті біз мұнардан тұқтарып тұрмайбыз, біз бұл әйбірлерін дәвам ете, біз татарша спектакльдер, біз әлбәтті әрушша ойнамайшақ, біз енді бір қайшанда. Шынки драматург Туфамин Нұрин есіміндегі театр, ол жылға басмаз. Мен өзім есен бақытта нендейдір бір ұрыс әйбірлері кіртмем, шынки аның ішін рус театрлары бар, бік көп рус театрлары ішлесінлер. Біздің татар балалары үшін татар спектакльдер, татар әкиетлері біз шығарып келеміз, жылына екішер-ішер спектакль, біз қар бақытта әшілейбіз. Көп мі бала бар, шул балаға біз көрсетеміз татар балаларына. Лекен міне шуңа көре, міне шушы әйбірлер туғанға көре, орысша көбірек сұрайлар. Міне Туфан Миңнулин есіміндегі Төбен Кама татар дәулет драма театры гастрольлерге еш шығамы? Қайсы төбеклерде болғаныңыз? Қайтып та кірген жоқ. Қойтып та кірген жоқ, план да зор. Қағыз задание деген әйбір бар. Бүк көбі спектакльдер, 250-ден артық спектакль ойнарға керек. Тамашайшы 30 мүнден артық жиярға керек. Хәм аның тамашайшы. Бұлар барсы да енді біздің әлбәтті дәулет театры болғаш, біз мұны іштерге тейш біз. Хәм біз шығына іштей біз. Біз шушы задание планы тұтырабыз. Жылына біз 4-5 спектакль шығаруға тейш біз. Яңа спектакльдер біз алар үстінде іштейбіз, шығарабыз. Біздің бұлай планларымыз толып бара. Бұл әлбетті бүгінгі сүкінде біздің театр ремонтта, ремонтқа жабылғаннан сын біз гіл гастролде қайтып та кірген жоқ, гіл гастролде тұтырабыз планларыны. Шыңа көре, бұл шырақта енді әлбетті көбісінші ауылларда, біз бұлайда гіл ауылларда енді ауыл театрлары бетінді біз ауылларыны көбісінші театр сәңғаты білен өзі біздің ауылларда үйрейбіз. Қазір енді қайтып та кірген жоқ кел шында. Шетелкелерге де шығабыз шында. Мәскеу Ленинградына да қағылып алабыз шында. Шында Түркиясына да барып қайтабыз. Шында Қазақстаны... Бұда шу жақлар енді шыға. Жерге әріп талғалар біз. Анан келіп сіздің Тинчурин театрында қойылған Кәрім Тинчуриннің Желкенсізлер әсері де бик зор нәрсе деп айтайық, резонанс тудырды. Бик тәнқидшілер тарапынан оңай бағаланған еді.
Оның үстінде неше кішілердіңіз? Шақтығына қатлауыла сәрбейт енді ол. Хәм сіз андан ендедір қызықлы механизм бар ойлап таппансыз? 90-шы ел, ел батып бара бет, 90-шы батып бара жилкенсіздер. Сам енді, Тиншурин енді үлімсіз драматург ол. Ол бітін вақытқа да баратырған драматург. Ел бит жилк... Барыға, қоя барыға білмеген вақыт. Қибыласыз. Қибыласыз вақыт. Қоя барыға. Қибыла қойсы яқта. Міне шул вақытта жилкенсіздер. Менің істімде тұра қоясым кіне. Өзімнің театрымда қойып болмайсың. Кейін менің театрым кішкене. Шуны қадар зұр әсәнді жеңіп шығарға. И шундай өзімнің фикірлерім, ойларым туды шуны қоярға. Хәм тәкдим еттілер мені қырас шушы әсәріні, Тиншурин театрының шушы әсәріні қоярға алындым мен. Мен аны батып бара тұрған қарапта, қоям, қарап батып бара, бір, қайсыдыр бір яққа кетіп бұла, ләкен жилкенлер, жанғанлар, жығылып түскенлер, кішілер жилкенлеріні көтерге тиеш, анда ырқия жилкенлер тігіп отыра, анда менім шулай, шунарда баша. Жилкенді көтерсәлер бір жаққа кетерге мүмкіндер, но жилкен көтеруші табы жоқ дегенде. Жилкенсіздер мен шымнан шығып, мен батып бара тұрған қарапта қойдым. Анда бір жерде ақ шау, бір жерде шимадан, дәулет өзі, символик ішінде мен шимаданды қойдым. Ақша шимаданы, аунап жүрей бір жақтан, бір жаққа, бір жақтан символика. Дәулет жоқ, дәулетшілік аунап жүрей. Шушы уақытта мен ол жилкенсіздерді шығардым, әм аңа әлбәтте ол спектакль шушы батып бара тұрған қарапта қойып, ил қарабын жил сіре деген не арқылы аны бүтін депутатлар состав қарады келіп, әм, ну, бит матургына өздерінің фикірлерін жеткіргенлер еді, театр тәнкетшілері де өздерінің матур сөздерін жеткіргенлер еді. Бұл әлбәтте кімнің матур сөз жеткіруі де түгіл, біз шушы мезгілде, шушы уақытта елінің жилкенсіз уақытында біз шушы әйберіне қоялдық. Бұл Тиншуринға бік зұр мәтхия болды. Хади Тақташының мені жирулары трагедиясы, ол әлі де репертуарда бар ма? Әлі енді? Жоқ, ол қазір енді біздің репертуарда Айдар мәрхум өлгеннен соң түрті біздің бік матур артисіміз бар еді. Ол жүл қалекатіне әлі бетінде әнісі, әтісі, алар бір машинада вафат болғандар еді, шыңнан бері енді біздің жирулары жоқ. Ләкін мұнда записта бар, ол сақланылды. Ол бір біздің шыңдай шыққан спектакльлерінің, кішті спектакльлерінің бірсі еді. Калмарияғы театр фестивалі, ол бақыта бір зұр фестиваль бар еді. Онда біз дүрт номинацияда жеңіп шыққан едік. Әм мен ашул әсеріне қойған үшін Дамир Сиразиев премиясын бергендер еді. Ол бір күшті болып шыққан еді ол әсер. Оның күші бүгінде бар. Міне бік көп трагик вақиғалар елде болған вақытта шул әсеріні көрсетелер. Менде ғырурлық кестері қар вақытта да бар. Ол әсері қарата Тақташтың зұрлығы, әл біздің Тақташ бір қайсанда ашылмаған, аның қайсыдыр бір сетіндегіне біз болған біз, әл біздің Тақташымыз келешекке бік нық ашылыр деп күтемін. Рүстем әфенді әйдегіз мәне шушы спектакльден жирулары трагедиясынан бір өзікте қарап ұзайған. Açlık. Manda tün. Toplağan yerine. Korkanış kanlı. Tütün. Neydi? Neydi? Сарайда кімдердір сотланып күн көреді. Біз мұнда мәңгі зүлмәтте қалып қанлы көз яшылар білен бір қабым ашқа мұңайып мәңгі ғазапта. Михнәтте неге? Шынки сіз құллар. Нәрсе? Құллар? Әйе, сіз құллар. Сіз
рәхимсізләр қолында қан сығып, ғымыр етәсіз. Әузігіз мәғрур Құдайға бұйсынып. Ойнай ол, ойнай. Сізді ойнайсыз. Ол біне сізнің істен күлі. Жетінәсә сізді қалдырып, ертқыш рәхимсіз хужалар еркіне. Құрметті достар, студиямыздың бүгінгі қонағы Туфан Миңнуллин есімдегі Түбән Кама Татар Дәулет Драма Театрының бас режиссері, Татарстанның атқазаны сәнғатшылығы һәм халық артисті Марсель Сәлімжанов есімдегі Дәулет премиясы лауреаты Рүстем Ғалиев. Рүстем әфенді, мен сіздің бірде буклетіңіз бар, бұл сіздің ижатыны шағылдырған әйбер Яшайышым менің театр деген, мен хақында да сөйлесерміз. Мен бұл буклетте біз сізді көреміз, қайбір образларда өзіңізді де, нендейдір рөлдер басқарғаныңызды, мен мәселен ойнайсыз ма спектакльдерде? Қатнашасың ба өзіңіз? Әлі сирек керек ме? Тура келе. Менің профессиям актер. Мен өзімнің жолымды бастадым актер болып, Минзәрә театрынан бастадым. Мен сахнашысы болып, қаймандан соң оқырға кетіп, Марсель Кемеш курсында оқып бітіріп, мен Әлмәт театрында артист болып, һәм аннан соң Түбән Камаға театр ашырға келдім, мен театр барлыққа кетірдік. Бек көп кіне образдар ойнарға тұры келді. Мені манда бірнеше матургына образым тұды. Ол бақытта бек шыңды күшті комиссия үштейдір е театрлар бойынша. Хәр елні театрларыны орынларын белгілі бойыншаның башында Празат Есенбәт тұрады. Мен шушы жылдарыны лұш жыл роль ғода алдым бір жылыны. Шыңды спектакль Туфан Миңнуллиннің Талбіресі именде Ғилфан образы үшін. Менің қар вақытта да ол бәйләнген, аннан сың мұнда Түбән Камаға келгеште қайсы бір образдарыны өзіме ойнарға тұры келді. Аннан сың тағым бір нәрсе бар. Қай бір вақытны, мені шынды вақытлар бар. Тамашайша, кейде зал тұлы актер ауырып кеткен ойнарға керек. Мені шын вақытта ұтқа таштанған көбік таштанасың, режиссер ұғаш кейінесің, етесің, сөздерін тігісің, мұсың білесің, өзіңше шынды жеңіп шығасың. Бұ енді бір ұтқа таштанып, геройлық іштеген білен бір. Мені шынды орынларда мен өзім қатнашқаным бар. Бұл енді әр вақытта да өзімнің режиссер сәнғаты үстінде іштейм, қар бақытта да режиссерлік, актерлік сәнғаты үстінде. Алар ікісі икей бір. Актер білен режиссер үші қызметті ікісі икей бір. Алар жер білен күйгі арасы. Аны қар бақытта айтайда театр бұлға сенде ікісі де бірдір кебік. Бірдір кебік. Лекен жоу, режиссер сәнғаты білен актер сәнғаты арасында айырма бік зор, қам анда барып жетерлік тәтігіл. Ол барлық тек сәхнедегіне құшылалар алар, сәхнедегіне барлыққа келелер, режиссер қам актер. Бірсі аның бар актер болып қала, екіншісі режиссер болып қала. Міне бұл екі кішінің бірге тән бәрілішуі енді кетіріп шығара спектакл. Спектакл туа қам яшап кете, яш бала көбі. Шақты қызықлы шағыштырылар кетіресіз. Міне біз сіздің кинода да көрдік, бұл Биби Нұр киносында сіздің Ғабдуллажан образы, шақты ғана фажиғалі образы бетін, ол ауырый тұрған кіші. Әгер де міне яңадан шақырсалар кинода қатнашыр едігіз ме, қандай тәқдімдер болғалап тұрамын? Тәқдімдер бек көп болғалы. Мен Язғу Ажаған деген бір бек көп сериялы кинода түшкен едім. Біздің бек ол зұр данлықлы Язғу Ажаған, Мәхмет Қасанов әсері бойынша мен анда ойнаған едім Ғазині. Шынан сұң енді мен бүгіп бұрын тартмаған еді анды әйбірлерге, шынки келіп іштерге керек қар бақытта да, бұнда қазандағылар әйір келеді әштеп кете. Әмінді бір бақытты шынды кәлде болған еді, шын Язғы Айжағанды түшірген бақытта, самолет кетем, ұл бақытта автобустар екігіне рейс жері, 90-шы жылларда, бүтін анда рейстар жоқ, самолетқа билет таптым қазір. Шынан сұң ұтырам, аэропортта ертеңгі сағат неше, құрай кетіп ұтырам, ескеткіш мотор ғүзәлік ішінде мен ойнайым өзімнің ғазиімні. Бір заман ұянып кеттім, сабар үшкан да кеткен, тұрмаған мені кеттім. Менің ғази шырай түшті. Кішіні падайттесің бітміне шырай. Шынды қайдар бұлар. Шындан жеріп үштемесі мен киноларға бір түшесім келмеді. Аннан сен енді мені Ленинград киностудиясы түшіреді кеш, мені неге шақырдылар. Теге нәрсәді баталайын қарылы. Бұл заман режиссер әйті, әмін әфетін. Әйді әді, біз сені алабыз, түшесің кейін ала дейін. Мен енді үткен әйті әмін әтін бір қызықтық болыр дейін.
шушы кинода түштім. Мен кинода түшуде мақсат түбірейді. Ленинград киностудиясын ешік кино түшіре екен, мен ашуыны көресі келген еді. Міне шушы әйбірні мен көріп шақ қаттым. Кініне 20 секунд, 25 секунд кино түшірелер. Мен шушы әйбірні көріп, мен андағы міне ішім киноның ешік түшіргені мен бірінші мәртебе шында көрдім. Рүстем әфенді, Бибинур киносындағы Ғабдуллажан образ үстінде шлеу мезгілдерін еске алайық әлі. Міне ол қысқа ғана бет енді бек ұзын түгіл, ләкен шошында да ана фажиғали азмашы шақты тулы шағыла. Ну, мен енді да дәрсің әткен бақытта біз енді барабызда кіреміз, барабызда шумабыз. Тата артистар біз енді тегі кино үстінде шлеген артистар түгіл бет. Ну, шума қорамастанда бізде театралық бар бет енді. Біз театр артистары бұғай, біз анда театр ойнаймыз. Бек ауыр кумаш ауыр тұрған әйбірлердің бірсі. Міне мұнда меня ин матур әйбірлердің бірсі болды, мен анда болуым, хәм шушы түшірігіні көрі, хәм әлбәтті енді мен Аяз Гиләжевтің сәңгәтті әсәрләрі білән жанам. Мен қәр вақытта да біздің ин зұр прозаиқларының бірсі Аяз Гиләжев. Бұ алыштырғысыз, бұ келешектің біздің татар дүниясында кім ин күшті прозаиқ болып қалар десәрі де, мен бүгін қорқмыш айтайлам, ол біздің Аяз Гиләжевіміз. Шынки, әйті түтірендіргіш жазмышы. Түтірендіргіш әйті, аның яралары тұрында, ішаршыншы қар бір әсәрін ұқыған бақытта да, анда шәшілерін үлі атырып, бүтін дүнияң білән сілкен әсін. Бүтін татар дүниясын сілкет атырған әсәрлер ала. Міне мұнда да келіп пілдер шынды әйбір. Хәм нендейдір яхуд, я болмаса неміс қатыш режиссер бұ әйбіріні үштәргі алынған екен. Хәм оланы бік матургына жеңіп тәшіпті өзінше. Хәм тағым бір-бік зұр әйбір болды. Анда мен балалар білен көбіштәнім. Анда менің балаларым, ятим қалған балаларыны. Ол балалар тірлі жерден келгенлер. Ол балалар білен үштәу бік ауыр. Ол балаларыны үштәту механизмға кірту ол балаларыны. Алар білен кел, мен ақалды әштерге, аларыны жыратам да мен, жуатам да мен, әлі бір малайыны үзім тауып келді мен анда, тек кішкене малайын, анда кішкене малай бар мейді анда. Анда балалар тауып келгенлер еді. Анда арасын, анда мен бұлыштым тағын, білесіз мі қойда, шынды, анда бабайлар бар мейді анда, тек мәшет салу үші бабаң бар, алар мамазыш мәшетінден, ене мен әшінді қартлар табу бойынша, ол өзі бір дүния болды мен режиссер боларақ шынды, типажлар табу, типажлар іздеу, режиссерға болышу, мен әшінді матурлықлар арқылы өттім мен. Еш ұшы балалар білем, мен өзі ойнады, ол малай бәлеке кере, еш мұн қадар кіне еді. Финанс министрі болам мен дейдір, кім болғандыр, шында барып қайтасы, шын малайыны көресі кейде қазір, зұрылдыр енді қазір. Финанс министрі болса, еш тексіз пайдалы болыр. Әй, пайдалы болыр. Жынан да мен шақты қызықлы ебірлі сейледігіз, әйдегіз мен әшіл Биби Нур фильмінден, сіз қатнашқан бір үзікнеде қарап ұзық әлі, менің мұйлауым шәбек көңілі болыр. Какие красивые, с рисунком. Папа, папа, эти носки Биби Нур апа всю ночь вязала. Я подглядывала, и я подглядывала. Нет, ты спала, а я не спал. Ну, спасибо, Биби Нур. Я эти носки завтра надену, когда в сельсовет пойдем, ладно? Папа, ты будешь жениться на Биби Нур? На Биби Нур? Если Биби Нур апа не передумает... Биби Нур, ты же не передумаешь, не передумаешь? Нет, ни за что не передумаю. Ура, ура! Папа, ты опять куришь? Тебе же доктор сказал, не курить. Вот, свадьбу с Биби Нур апа сыграем и совсем брошу. Папа, а чак-чак будет? Будет? А как же? На свадьбе без чак-чака? А у вас тут уже праздник. Заходите, как вы? Давайте. Ну-ка, марш отсюда. Они хорошие люди. Я готов. Здравствуйте. Скоро машина подойдет. Хорошо. О, блин, дай-ка пять, дай-ка пять, дай-дай-дай-дай-дай. О, ух, Габдулла, это ты научил, да? Спрашивает, чего он сказал? Надолго ли? А вот, с бандитами расправимся и вернемся, да? А ты, Силан Калашвилерна? Чего? Ребенок спрашивает, дадут ли отцу саблю бандитов рубить. А, это как Будённому, да? Да. Эй!
О. Да, держи. Ты зрекал. Держи. Вот. Сызутырыгыз, чайлер ишерсиз. Спрашиваете, как насчет чаю? А, чаю. Чаю можно, да, чаю. Обязательно. Қызықлы әңгімеге үшін сізге Рустам әфенді бек зор рахмет. Һәм енді барлық тамашашыларын да Төбен Кама театрының гастрольләрін қарарға шақырып қалабыз. Әйе, мен де шундай ук. Әйбер, менә 12-сінен 13-сінен біз гастрольләрімізді бастаймыз Камал театрында. Біз һәр бірігізіне кетіп қалабыз. Біздің һәр бір спектакліміз сіздің үшін қызықлы болар деп ойлаймыз. Сіздің үшін біз аларны әзірлейміз. Һәм біз сізді Камал театрында кетіп қалабыз. Рәхим етіңіз біздің спектакльдерімізге. Бек зор рахмет, оңышлар сізге, сен сау башқа. Рахмет сізге де, бізді шақырғаныңыз үшін. Құрметті тамашашылар, студия біздің бүгінгі қонағы Төбен Кама Татар Дәулет Драма Театрының баш режиссері Рүстем әфенді Ғалиев болды. Оның білен сау болашамыз, бірге болайық, бірден болайық.